Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, kurmetti jamaat. Bugün dinge ayetlerde orazanın parız boluğu jönde bayandalgan bolatın. Endi bugünkü Bakara suresinin 184-cü ayeti. Euzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyamen ma'dudat. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا لَهُ فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. Sanaulu kündirde, sonda senderden kim auru nemese jolaushi bolsa, baska kündirden kazasın ötesin. Сондай ақ оған шамасы жетпейтіндер бір міскіннің тамағын төлесін. Кімде кім көңіл қалауымен артық хайыр қылса, ол өзіне жақсы. Біле білсеңдер, ораза ұстау сендер үшін хайырлы деп баяндалған. Құрметті жамағат, осы аяттан біздер оразаның аз және санаулы күндер екендігін түсінеміз. Және де оразаның Алла Тағаланың бізге мейіріммен бір белгілі уақыттарда ғана жылына бір рет қана парыз болуының өзі бұл біздер үшін Алланың жасап отқан жеңілдігі. Ал егер осы ораза кезінде кім сырқаттанып қалса, немесе сапарға шықса, онда сол күндерінің қазасын оразадан кейін басқа уақытта өтесін дейді. Ал егер кімде кім кәріліктен, қауқарсыздықтан осы оразаны ұстауға шамасы келмесе, ораза ұстаған жағдайда оған зиян тиетіндей болса денсаулығына, онда сол оразаның әрбір күніне бір міскінге фидия төлесін дейді. Ал егер кім шамасы келетін болса, мүмкіндігі болса, онда осы бір міскіннен де көбірек төлеуі ол адамның өзі үшін хайырлы дейді. Құрметті жамағат, осы оразаның біз әрине сауабын, артықшылығын естіп жүрміз, көріп жүрміз. Енді білуіміз керек, оразаны Алла Тағаланың сізбенен біз үшін жасап отырған жеңілдігін біз пайдалануымыз керек. Егер осы жоғарыда аятта баяндалғандай сапарға шығып, бірақ сапарда қиындық болса да ораза ұстайтын азаматтар бар. Әйе, егер денсаулық жараса, ол нұр үстіне нұр, бірақ Алла Тағаланың беріп тұрған жеңілдігін пайдалану керек екен. Ал жаңағы фидия төлеу, бір азаматтардың денсаулығы созылмалы аурулар бар. Немесе жаңағы емдігі күнде ем алатындар бар. Онда ол кісілер, немесе тым бойында қуаты жоқ қарт кісілер мүмкіндігі жетсе, әр күніне бір міскінге фидия төлеу керек екен. Яғни бір міскінді тойдыратындай. Ал егер кейбір азаматтардың бұғанда шамасы келмеуі мүмкін, Онда не істейді? Оразада берілетін пітір садақасымен шектеледі екен. Ең бастысы Алла Тағаладан кешірім тілеп, дұға тілеуін тоқтатпауы керек. Және де құрметті жамағат, өткен жылы ораза аяқталды, кейбір азаматтар қазасын өтеуге әлі асықпауда. Үлгерем ғой, уақыт бар ғой деуі мүмкін. Жоқ, міне осы қазіргі ереже байлары, Шағбан айлары сол оразаға дайындық ретінде өткен жылдан қазалар қалып кетсе толықтыратын уақыт. Және де
birinci рет ораза ұстаймыз деп жатқан кісілер болса, онда оразаны қазірден ораза ұстап, ағзасын дайындап, қазір ораза ұстап, құлшылығын дайындалуы керек екен. Немесе біздің ұлымыз, қызымыз ораза ұстауға осы жылы парыз болған болса, онда қазірден ұстап көруі керек. Қазір ұстаса, онда егер қиындықпен ашық қойып жатса, онда ештеме етпейді. Орнына қайт бір күн өте салуы мүмкін. Ал білеміз, ораза кезде әдейілеп ашу, ол үлкен өте үлкен. Оның бір күннің орнына 60 күн өтеуін біз білеміз. Сондықтан құрметті жамағат, Алла Тағала сізбенен бізді оразаға өзіне лайықты түрде дайындық жасауымызға нәсіп етсін. Ва ахиру дауана анил хамдулиллахи раббил аламин. Аллаху акбар.